Күнделікті асқабақ дәнін жеудің пайдасы. Видеоны толық қарап, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Асқабақтың адам ағзасына пайдасы ежелден белгілі. Асқабақ дәні өте пайдалы заттардың қайнар көзі. Нақтырақ айтатын болсақ, қандағы холестерин деңгейін түсіреді. Құрамындағы фосфор, мыс, темір элементтерінің арқасында қаназдық ауруынан айықтырады. Асқабақ дәні ағзадағы улы заттарды шығарады, жасушаларды жаңартады, ұйқы безінің жұмысын жақсартады. Асқабақ дәні өсімдік ақуызы мен жасұныққа бай. Бұл заттар ағзадағы майды ерітіп, артық салмақтан арылтады. Құрамындағы кукурбитин паразитті өлтіретін әсері бар. Құрамы кальций, магний және мырыш элементіне бай асқабақ дәні сүйектің саулығын жақсартады, буын ауруын емдеп, тұз байлануды болдырмайды. Асқабақ дәні ағзадағы улы заттарды шығарады, суыққа қарсы күресетін күшке ие. Ғалымдар асқабақ дәнін үзбей жейтіндердің бауыр, сүт безі, тік ішек, өкпе, асқазан қатерлі ісік ауруына ешқашан шалдықпайтынын растаған.